Мүмкін полициясы лаңкестік әрекеттер туралы дабылдан кейін 6 күдіктіні жіті бақылауға алды. Осының алдында тәртіп сақшылары 2 вокзалда теракт болады деген ескерту алған еді. Осыдан кейін ондағы халық жаппай қауіпсіз жерге көшірілді. Пойыздардың қозғалысы да тоқтатылды. Қала полициясы тұрғындарға көп адам жиналатын жерлерге бармай сақ жүруді ескертті. Осындай дабылдар Европаның бірнеше қаласында да жарияланған. Шұғыл ақпараттарда лаңкестік әрекеттердің жарылғыш заттар мен ататын қару арқылы жасалатын айтылыпты. Мюнхен полициясы Ирак пен Левант лаңкестік тобына мүше 5 не 7 жанкештінің қатысуымен лаңкестік әрекет болатыны туралы ақпаратты шетелдік барлаушылардан алған мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың 13-ші қарашасында Парижде бірнеше экстремистік әрекет болып, 130 адам қаза тауып, 350-і жарақаттанды. Шабуылдарды Ирак пен Левант лаңкестік тобы өз мойнына алды.